Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне арналған дәстүрлі спартакиада басталды. Оған аудан мен қаладағы емдеу мекемелерінің 200-ге тарта маманы қатыспақ. Дәрігерлер додасы туралы тілші тарқатсын. Спорт бәсекесінің шымылдығы бүгін түрілді. Жарыс 15 маусымға дейін жалғасады. Дәрігерлер облыстағы 17 емдеу мекемесінен жиналды. Олар 10 күн бойы 6 ойын түрінен сайысқа түседі. Нақтырақ айтқанда жеңіл атлетика, тоғызқұмалақ, шахмат, дойбы, үстел теннисі және арқан тартыстан шын мықтыны анықтайды. Тек біздің облыста емес, ол Қазақстан бойынша барлық облыстарда өткізіліп жатыр. Негізгі мақсаты, енді өзіңіз білесіз, денсаулық сақтаудың негізгі миссиясы ол денсаулықты сақтау және салауатты өмір салтын насихаттау. Сол енді өзімізден бастайық деп, жылда біздер сол ұстанымды өзімізден бастаймыз. Осындай спорттық шаралар өткізіледі. Жеңімпаздарға жаңа бізде сенім медициналық қызметкерлік кәсіподағы қолдау жасайды. Солар жеңімпаздарға сыйлықтар беріледі. Спартакиадада аудандардан келген қатысушылар да төбе көрсетті. Сондай-ақ шаһардағы 43 емхана мен 10 стационардан өтінім қалдырған медицина мамандары қатысты. Біз 4 түріне қатысамыз: шашка, шахмат және жеңіл атлетика. Біздің мекемеден 4 адам қатысады. Медицина қызметкерлері салауатты өмір салтын насихаттауға, аурудың алдын алуға, спортпен шұғылдануға, физикалық белсенділікті біз насихаттаймыз. Сондықтан оны халық арасында да, медицина мекемелерінің арасында да біз оны насихаттап, сонымен спортпен шұғылдануға шақырамыз бәрін. Мереке қарсаңындағы шаралар жалғасады. Дәстүрге сай облыста жемісті еңбек етіп жүрген ақ халаттылар алғысқа бөленеді. Арнайы концерттік бағдарлама ұсынылады. Назерке Өтеген, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.